Газ бен балабақша керек. Бұл Қызылорда облысындағы Бірлік ауылының ең өзекті мәселелері. Сыр өңіріне жұмыс сапарымен барған Нұр Отан партиясының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек тұрғындармен кездесіп, аймақтағы осындай бірқатар түйткілдерді тыңдады. Нұрлан Жақыпбеков сөз алады. Бірлік ауылында балабақша жоқ емес, тек өте ескі әрі тарлық етеді. Бүгінде бұл елді мекенде 100-ден астам бала бөбекжай кезегінде тұр. Балдар саны көп сыймайды. Сол детсадта айтып жүріп, осын алдында бірекет жағы жобалысы металл документациясын дайындағанбыз. Ол ақша бөлінбей, бюджет ақша бөлінбей, ол халық қойды. Енді былтыр тағы бөлінді. Енді соған сол детсадты істеп алсақ дейміз. Біздің ең бас сұрағымыз сол. Аудан басшылығы биыл ауылда жаңа балабақшаның құрылысы басталады деп уәде берді. Оны мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында салмақ. Бірліктіктер көгілдір отын мәселесін де көтерді. Ауылдан 15 шақырым жерде Бейнеу, Бозой, Шымкент газ құбыры өтіп жатыр. Соның игілігін көргісі келеді. Құжат дайын болу керек, қажетті жоба дайын болу керек. Содан өзіңіз бюджеттен ақша бөлсеңіз, қанша уақыт кетеді оған? Жылдың соңына дейін толғай саймыз. Онда келесі жылға соны ақшаны бөлдіру керек. Жалпы негізінде 22-23 деп тұрған, 21-ші жыл бастап кетсеңіздер, онда бір жылдың ішінде бітіресіздер. Ана жылу маусымның алдында бітіру керек қой, күзге дейін. Жергілікті билік 3000-ға жуық халқы бар Бірлік ауылындағы 400-ге тарта үйді 2021 жылдың соңына дейін көгілдір отынмен қамтуды көздеп отыр. Елдегі газдандыру жұмыстарына қарқын қосуды өткен жылы елбасы Нұр Отан партиясының съезінде тапсырған болатын. Ол үшін Құтты Мекен партиялық жобасы әзірленді. Партиялықтар Жаңақорған ауданында шаруа қожалығы төрағаларымен де кездесті. Күріш шығауымды субсидия мәселесі толғандырады. Өткен жылы бұл мақсатқа бөлінген қаржы жетпей, 51 шаруашылық 160 миллион теңге қаражаттан қағылып отыр. Бауыржан Байбек мәселені қысқа мерзім ішінде шешуге ықпал жасалатынын айтты. Ал су мамандары апатты жағдайда тұрған Әйтек су торабының жағдайына алаңдаушылық білдірді. Әйтек су торабының салынғаны 2004 жылы салынған, сол қазір 16 жылдай болды. Оның су торабының төменгі бифінде су жуу процесі орын алғанда 350 кубқа есептелген. Қысын күндері оларға 500 кубтай су келген, сондықтан ана судың скорысына байланысты сондай қалыптасқан деп қазір маманды шешіп жатыр. Биыл айтулы су торабы толық жөнделеді, оған 500 миллион теңге бөлінген. Енді мердігер анықталады, құрылыс барысы партиялық бақылауда болады. Су комитетінің өкілі осылай деді. Партия енді бақылауға алу керек. Әйтпесе біреу жеңіп алады да, сосын сырттан келеді, ешқандай жауапкершілік жоқ. Жердің азаматы болса, ол әрине халыққа ертең қалай қарайды? Солай ғой. Сондай болып жатыр, өкінішке орай. Сондықтан мынандай болып қалмасын дегенім ғой. Сапалы. Қараңызшы. Уәде бердің сен. Жақсы. Сыр бойлықтар көтерген бірде бір түйткіл ескерусіз қалмайды. Өңірді дамыту бағдарламасында өзекті деген мәселелер қамтылмақ. Елбасы тапсырмасы бойынша бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын табады, деді Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы.